Біркен ұлттар ұйымы мен Палестина автономиясы Израиль билігінің шығыс Иерусалимде баспана салуға қатысты жоспарын қатты сынға алды. Еврей үкіметі бұл ниетін 26 палестиналық тұтқынды қамаудан босатқаннан кейін бірнеше сағаттан соң білдірген. Біркен ұлттар ұйымының бас хатшысы Пан Ги Мун Израильдің басып алған Палестина аумағында 1500 тұрғын үй салу шешімі екі елдің арасындағы қақтығысты реттеуге кедергі келтіретінін жеткізді. Оның айтуынша, бұл халықаралық құқық нормасына қайшы әрекет.